Поэзия әлемінде өзіндік өрнегімен келіп, қазіргі таңда өзінің бір қатар туындылар бар. Қарапайым ауылда туып өскен Ғани Әлімбекқызының «Қарлығаштар мекені» атты шығармашылық кеші өтті. Оған елімізге танымал ақын жазушылар және мәдениет саласының үздіктері қатысты. Сондай-ақ ұзақ жылдар журналистикада еңбек етіп, бейнетінің зейнетін көрген қаламгер облыстық ардагерлер кеңесінің мүшесі атанды. Әріптесім Диана Орынбасар баяндайды. Ақша бұлттар арасында арман бар. Осылай деп жырлаған қазақ қызы Ғани Әлімбекқызына арналған кеш өнерпаздар қойылымымен басталды. Олар ақын жүрегінен шыққан шығармаларын оқып, көптің ойына ой салды. Жанымды менің түсінген сабама әркес түсірген, халықтан асқан жақын жоқ, ұлық та болса кішірген, көзімнің жасын құрғатқан, анамдай қамқор үн қатқан, халықтың дархан жүрегі ақын қып мені сырлатқан, жырлатқан, көңілі көлдей тасыған, сыры жоқ сенен жасырған, сәбидей таза кіршіксіз пейілі үшін басұрам. Айыры бақпен қарасын, беретін әділ бағасын, халықтан асқан дана жоқ, кім-кімнің білген шамасын, өзіңмен таңым атады, қасырет шексен батады, төбен көкке жетсе де халықтан алғын батаны. Әдеби кеш әсерлік құттықтаулармен жалғасты. Мінбеге көтерілген ардагерлер кеңесінің мүшелері мен Ғани ақынның замандастары жүрек жарды лебіздерін білдірді. Сондай-ақ ақынға ардагерлер кеңесінің төрағасы мөр басылған хат пен лента тағып, оның енді ресми түрде ардагерлер кеңесінің мүшесі екенін жариялады. Ғайниға жасай бер Ғайни деген біледі, жаза бер Ғайни деген біледі, халқың үшін өлеңіңді мөлдіретіп өре бер, төге бер дегім келеді. Жаса Ғайни ғұмыр. Ақындарымыз жасасын. Бүкіл зиялылықтың дәнін сеуіп жүрген адамзаттың ең үлкен Алламен тылсым байланыста болатын өнер адамдары ақындар деп бағаласақ, сол ақындарды құрметтейтін, олардың шығармаларын сүйіп оқитын оқырмандар қауымы көп болсын деп тілегім келеді. Бұл шығармашылық кешті ұйымдастырған білімгерлер, олардың бұл бастаманы қолға алуының өзіндік себептері де бар екен. Ғани Әлімбекқызының поэзиялары, яғни шығармалары бір неде емес, бір бағытта емес, яғни махаббат емес, көп жан жақты, туған жерге байланысты, махаббат, ата-ана, отбасы, достық, қарым-қатынас барлығы қамтылған. Және де осы Ғани Әлімбекқызының шығармашылық кеші ойдағыдай өтті деген ойдамын. Біз барымызша қолдан келгенше жақсы жұмыс жасадық деп ойлаймын. Бүгінгі Ғани Әлімбекқызының кешін, жалпы ол кісінің поэзияларын алған себебіміз, өйткені ол кісінің поэзиялары, сөздері, өлеңдері, жалпы мағынасы өте бізге жастарға жақын болып келді. Себебі әртүрлі бағытта жазылған, оның ішінде бүкіл ішкі жан дүние, адамның сезімі барлығы қамтылған. Сол ішінде жалпы сол кісіні де жастарға таныту үшін, жастар білсін деп, осындай апайымыз бар екенін білсін деп, осы кісінің поэзияларын, шығармашылық кешін жасадық. Бейнеттің зейнетін көрген қаламгер қоғамдық өмірде белсенді, ал жазуды жалғастыра бермек. Диана Орынбасар, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.